Бәріңізге сәлем. Бешарашкев Таиланда фильміне обзор. Видеоны көрмес бұрын арнаға тіркеліп алыңыздар. Кинода Әділет уже үйленгеніне уже 3 жыл болып қалған. Әкесі мен Әділет әйелдерін күтіп жүреді. Ата-енесі, келіні бәрі бір үйде тұрады. Бәрі жиналып әкесінің досының үйіне қонаққа бармақшы. Енесі үйдегі қызметшілерді көңілі толмай, қызметшілерді жұмыстан шығарайық, үйде келінкі бар ғой деп қалжыңдайды. Бәке-сәке, общем, байлар жиналып өз бизнестермен бір-біріне мақтанады. Бірақ бұл Байтеміровтің досының немересінің мерекесі болғандықтан Байтеміровтің ұлы мен келіні әлі балалы болмай жүргендерін айтып кемсітеді, яғни беттеріне басады. Ата болған күшті екен ғой, не қып айтпай жүрсіңдер? Байке, а вы когда собираетесь в наш клуб? Түннің бір уақытында Әділет үйге мас күйінде оралады. Оны әкесі күтіп алады. Әкесі Байтемір ұлына отбасыңды неге ойламайсың, күнде қаңғайсың деп ұрсып береді. Бірақ оны тыңдап жатқан Әділет жоқ. Давай не будем гнать, а? Тебя постоянно не бывает дома. Таңертең келіндері Моля күштілеп отбасына таңғы ас әзірлеп қояды. Жас енесі Моляға өз кеңесін айтып, балалы болуға, асығуға кеңес береді. Моля осы жерде ештеңе болмай жатыр деп ақталады. Енесі жас жұбайларды ойлап, Байтемірге өзінің құрбасы Таиландтағы емшіге барып, тез арада балалы болғанын айтады. Солай Байтемірді Таиландқа баруға көндіреді. Сөйтіп, Байтеміровтар отбасы Таиландқа жолға шығады. Аэропортта бір ұрлықшы полиция қызметкерлерінен қорқып, өзінің ұрлаған қымбат жүзігін Байтемірдің сөмкесіне салып жібереді. Солай қымбат жүзігін Байтемірдің сөмкесіне кетеді. Жаңағы ұрлықшы олардың арттарынан Таиландқа барады. Байтеміровтар Таиландтағы емшіге келеді. Ол емшіге кезекте тұрған адам саны көп болғандықтан ертесі күні келеміз деп шешіп, сол жердегі қонақ үйге жайғасады. Моля келіндері сол жерде өзі тамақ пісіріп, білместікпен сол жерде ілініп тұрған саңырау құлақты қосып жібереді. Оны жеген ата-енесінде галлюцинация басталады. Ұрлықшы отельге Сақинаны алуға келеді. Бірақ алдынан Байтемір шығады. Бақ не сүйна? Ұрлықшы Байтемірді алдап, сөмкесін алып кетеді. Таңертең Байтемір сөмкесін іздеп шу шығарады. Өйткені ол сөмкеде барлық ақшалары, телефондары және де документтері барлығы болған. Байтеміровтар полицияға арыз жазуға келеді. Осы жерде емшілерінің алаяқ екенін біледі. Сол аралықта ұрлықшы сөмкенің бәрін ақтарып, Сақинаны таба алмайды. Ол Сақина $2 миллион тұрады екен. Осылайша Байтеміровтар отбасы тағы да ақшасыз, дымсыз қалады. Олар осындай жағдайға түсеміз деп еш ойламаған еді. Бұл жерде Байтеміровтың әйелі өзінің әже емес, ана болғысы келетінін Байтемірге түсіндіріп жатқан еді. Бұл жерде Таиланд бандиттері Байтеміровтарды ұстап алып Сақинаны сұрайды. Олар дым түсінбей қайдағы Сақинаны сұрап жатқанын да білмей аң-таң. Жаңағы бұзақылар оларды қамап қояды. Байтеміровтар қашып кетуге тырысады, бірақ та ол ойларынан түк шықпайды. Бандиттер бастықтарының алдына алып келеді. Байтемір отельге барып Сақинаны тауып әкелуге уәде береді. Олар қыздарды алып қалып, Әділет пен Байтемірді отельге алып кетеді. Бірақ та жолда олар бұзақылардан отельге жетпей қашып кетеді. Екеуі түнделетіп әйелдерін құтқарып алуға келеді. Осы жерде Әділет әкесіне өкініп, өз ішіндегі бар шындықты айтады. Яғни барлық проблема менде сияқты, және әйелім менен кетіп қалады ма деп қорқамын дейді. Бұзақылар демалып жатқанда Әділет қыз болып киініп, сол бұзақылар ортасына барады. Бұзақылардың сеніміне кіріп, оларға галлюцинация тудыратын саңырауқұлақ бермекші болады. Ол саңырауқұлақты олар ішіп отырған сусынның ішіне салып береді. Осылайша бұзақыларға галлюцинация басталғанда олар әйелдерін құтқарып алады. Ең соңында полиция келіп, жаңағы Таиланд бұзақыларын алып кетеді. Және де полиция ұрлықшыны да ұстап, Байтеміровтерге документтерін, ақшасын бәрін қайтарып беретін болады.
Киноға разбор ұнаған болса, лайк басып тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Және де достарыңызбен де бөлісе кетіңіздер. Алдағы уақытта да осындай жақсы керемет киноларға разбор болатын болады.